Оңтүстік Корея билігі коронавирусқа қарсы вакцина алмаған туристер үшін карантиндік талаптарды алып тастамақ. Мұны премьер-министр Хан Док Су мәлімдеді. Бұл елге барған туристер вакцинасы жоқ болса, 7 күнге карантинге алынатын еді. Маусымның 8-нен бастап ереже күшін жояды, ал республика аумағына кіру үшін ПТР-тестін тапсыру міндетті. Халықаралық ұшақ рейстеріне енгізілетін авиациялық шектеулерде алынып тасталады.